Әрине, абайдың қалдырған мол мұрасын ұрпаққа өнеге ету игі бастама. Бүгін осы ұлы тұлғаның туған күні. Ақын, ойшыл Абай Құнанбаевтың 168 жылдығына орай. Оның Астанадағы ескерткіш алдында Абайдың рухани мектебі атты мәдени шара ұйымдастырылды. Көпшілік үшін кітап көрмесі өткізіліп, Абай әндері орындалды. Абай мен Шәкәрім театрландырылған қойылымы да сахналанды. Ердәулет Байдуллаев Абай танушылардың қандай жаңа істерді қолға алып жатқанын біліп келді. Адамзатқа не керек? Сүймек, сезбек, езмек, қарекет қылмақ, жүгірмек, ақылмен ойлап сөйлемек. Абайдың қай шығармасына көз жүгіртсең де адамға ой салады. Уақыт өткен сайын ақын қозғаған тақырыптардың маңыздылығы оны тануға деген қызығушылық артуда. Содан болар биылдан бастап Астана мектептерінде Абай тану міндетті оқыту пәні болып енгізілді. Ақынның туған күні аталып өткен шара барысында да білім беру саласындағы осы жаңалық ерекше сөз болды. Абай тану деген пән енгізілді. Бұл 38 сағат, аптасына 2 сағаттан 10-11 сыныптарда. Астана қаласындағы бүкіл барлық мектептерде осы Абай тану пәні жүргізіледі. Бұл бастаманы кейін республика бойынша қолданысқа енгізу көзделуде. Абай 59 жылдық ғұмырында 200-дің үстінде өлең, 45 қара сөз және 4 поэма жазыпты. Ақын шығармалары мен Абай жолы романы әлемнің 116 тіліне аударылған. Бұл қуанышты жайт. Енді ұлы шайырдың ән мұрасын насихаттау бастамасы қолға алынды. Абайдың ән орындаушыларын қалыптастыру. Өйткені қазір бір сирек айтылып жатқан дүние Абайдың әндерін. Абайдың қанша әні бар екенін мысалы көпшілік біле бермейді. Абайдың 27 әні, 2 күйі бар екенін мысалы жалпы қауым біле бермейді. Абайдың әндерін орындау керек болатын болса, айттым сәлем қалам қас, көзімнің қарасы, жел үстінде жарғай сияқты танымал әндерінен басқа көп әндерін мысалы орындаушы жұрт біле бермейді. Айтпақшы, қазақтың бас ақынының туған күні бұған дейін 10 тамыз болып аталып келген, ал соңғы 4-5 жыл көлемінде тамыздың 23 күні тойлануда. Мамандардың айтуынша, бұл айырмашылық 1917 жылғы күнтізбенің ауысуынан болған. Енді 23 тамыз ғылыми тұрғыда дәлелденіп бекітіліпті. Ердәулет Байдуллаев, Адай Әбділдин, 7-арна.